Сәлем достар, бүгін сендермен Нұржан, мен Нұржан KZ. Бүгін мен бірінші бөлімде уәде еткем, шахтаға барамыз деп. Ендеше соны қазір орындаймыз. Достар, мен келдім бір пещераға. Әйтеуір шахта деп ойлаймын. Таудың басында. Былай қарай жүрейік. Мына жерде табақ бар ол жақтан да. Не, өкінішке орай шахта емес. Былай қарай өзіміз қазайық. Или не істейміз? Все такое. Мына жақта бір нәрсе бар ма? Жоқ. Мен ойлаған. Мен естіген жердің жанында алмаз болады деп. Ана жер көрген сияқты едім. А міне. Алмаз! Алмаз, достар. Өз-өзіме сенбей тұрмын. 3 алмаз. Даже 3 емес. 5 ма? Бұлымдардың да бар. 6 екен. 6 алмаз, достар. Сенбей тұрмын. Мына жақта да бір нәрсе тұр. Бұл жақта не? Бұл жаққа келгем. О, алмаз. Мен ол кейін аламыз. Бізде қояйық. Йо, достар, алмаз. Бірақ алдын жол келгенде ана жоқ болып тұрды, иә. Мен өзім бір рет ойнағам. Мен де үй жағында шахта бар, соны барып қазайық. Может, бір нәрсе шығып қалар. Достар, артық дауыстарға мән бермейміз. Достар, біз жалғастырамыз. Міне мен мына жақта андай адамдар кішкене демалады, қарны ашса келіп тамақ жейді. Бақшы тамақ жеп алайықшы. Қарнымыз ашты. Кеттік. Алмаз, йо, достар. Енді не істейміз алмазды? Айтпақшы, біріншіден алмазный кирка бірінші орында. Сосын тағы алмаз тауып тастасақ. Алмазный меч, броня. Әлі талай жұмыс бар. Достар, мен айта кетейін, бір полностью броняға, мысалы, железный давайық. Шлем, шляпа. Бәріне бір 24 железо кетеді. Алмаз ол қиын шығар. Бір стак алмаз болса вообще күшті ғой. Міне өзім шахтам мен. Шахта емес, әлі пещерада тапқан жоқпын мен. Хоть бағанағындай. Алмаз шықты. Достар, қараңызшы, міне етті алсам, міне жареный свинья дейді да, ет өзі шығады, кирка, мына алмаз, солар, алмаз шығады. Бірақ камень де шықпайды, кирка, факел, жер дегендер шықпайды. Сондай бір баг бар. Мен сөйтіп қуып кеткен. Бір түрлі. Достар, алмаз үшін лайк басыңыздаршы. Енді сіздер былай просто айтқаннан қоймайсыздар ғой. Алмаз үшін қоятын шығарсыздар. Мен де алмаз тапқандардың бәріне лайк қоямын, подписаться етіп кетемін. Енді 7 алмаз, иә, бағанағы біреуін қосқанда. Алдыңғы бөлімдерде тапқам, сөйтіп өмірімде 4-ші рет тауып тұрмын. Видеоға түсірмей де тапқан, ютубер болмай тұрып, бірақ мен әлі ютубер емеспін. Просто 4 подписчик менде. Шахтада там қызық таппадық. Ендеше, келесі бөлімге дейін әлі талай қызық бар. Еще біз қазір тағы кішкене қазып көрейік. Хотя бы уголь табайықшы или железо. Пауза қоя тұрайын. Достар, мен жоғары қарай мініп бара жатырмын. Сіздер мінгендегі скоростьті қарасаңшы, тез мінеді. Мына шахтада емес әлі. Қазір азан қазып. Міне, достар, короче, өте керемет. Достар, бұл қандай версия десеңіздер, комментария қалдырыңыздар. Кейбіреулеріне керек емес. Кейін өзім айтам келесі бөлімде. Мен әлі даже жаттамадым да. Келесі бөлімде айтатын боламын версиясын. Онда осы жерде қоштасамыз. Сау болыңыз.